Assalamualaikum vatandaşlar. Tağmen tabasa Kazakistan ulttık arnasının bugünkü eferin adettegidey tağ sara bağdarlaması aşadı. 2005 жылы таңғы бағдарлама таң сәрі деп аталды. Алматы студиясынан хабар тарататын жобаның жұлдызды жүргізушілері де көп еді. Олардың ішінде қолтаңбасы бөлек әнші Нұрлан Албан да болатын. Бір ерекшелігі Нұрлан сол кездері эфир жүргізіп қана қоймай, қолына микрофон ұстап, тілші ретінде көрінді. Түрлі сюжет әзірлеп көрермен көз айымына айналды. Таңшолпан дегенде есімізге өткен дүние көп түседі. Сол таңшолпанның ішінде маған ерекше жаныма жақыны, өзім редактор, өзім дайындаушы болып, таңғы репортаж деген кішкентай ғана бір айдарша болатын. Яғни ол кәсібім, несібем дейді. Таңғы төрттен тұрып, таспагерлер бар, жүргізушілер бар, жарық түсірушілер бар. Таңғы сағат төрттен бастап, мен күн сайын әр түрлі мамандықтың иесі болатынмын. Бір күні нан жабушы боламын, бір күні мал сатушы боламын, бір күні базардағы тіршілік, қайнап жатқан тіршіліктің кейіпкері боламын. Осы бір жақсы дүние таңғы репортаж. Егер де архивте сақталынып жатса, мен үшін естен кетпейтін жақсы бір таңшолпанның ішіндегі бір айдары еді. Мына бейнеүзіктен оның телевизия тіршілігіне белсене араласқанын байқаймыз. Нұрлан Албанның эфирдегі жұбы болған Шынар Қалияждар да сол кездерді сағынышпен еске алды. Әріптесінің қызыққа толы естеліктері көп екен. Саламатсыздар ма, таңсарының көрермендері. Бүгін маусым айының 8-ші жұлдызы күн сәрсенбі. Нұрлан Албан екеміз енді тікелей эфирде неше түрлі қызықтарды бастан өткердік. Оны айтып жеткізу мүмкін емес. Мен бір соның екеуіне ғана тоқталып өтейін. Оның біріншісі, бізде таңшолпанда сценарийді кезектесіп жазамыз. Бір күні мен, бір күні Нұрлан Албан. Бірақ Албан еш уақытта сценарийді толық нұсқасын жазған емес. Оны Нұрлан өзі мойындайды, ренжімейді деп ойлаймын. Енді ертең таңғы эфир болғаннан кейін, түстен кейін 3:30-4-ке таман эфирге дайындалам деп, ана текст алуға келесіз ғой. Сол кезде компьютерді ашып қалсаңыз, ешқандай жазу жоқ. Бастау, сценарийдің басы, аяғы, верстка тұрады. Қалған жерінде шәке өзіміз қатырамыз деген жазу тұрады. Бітті, сол жерден басталады. Менің шашым, төбе шашым тік тұрады. Бірақ Нұрлан телефонын алмайды. Таңғы эфирге бірақ келеді. Күнделікті 3 сағаттық тікелей эфирдің сценарийінде жүргізушілер жазатын. Бағдарламаны қызықты етіп өткізу үшін олар барын салатын. Сонымен біздің айтпағымыз, келесі кездескенше қымбатты телекөрермендер, басымыз аман, деніміз сау болсын. Екінші, Нұрлан Албанның эфирде шабыт ұстаған кезде оны тоқтату мүмкін емес. Оған режиссер да, оған кезекші редактор да құлағын айғайлап жатады. Нұрлан, сөзді Шынарға бер, не болмаса Нұрлан, қонақ сөйлеу керек. Жоқ, Нұрланды тоқтату мүмкін емес. Қанша ескерту алып жатады, бірақ Нұрлан көп сөйлеп кетеді. Енді эфирде көп сөйлеген, бір адамның көп сөйлегені көріністі бұзады, эфирдің мазмұнын бұзады, ескерту алып жатады. Бірақ енді шабыт деген нәрсені тоқтату қиын ғой. Жүргізушілердің кезекті шығарылымды ойдағыдай өткеруі көңілгеге шабытқа байланысты. Эфирге қаншалықты дайындық жасалғаны көгілдір экран артындағы көрерменге анық сезіледі. Студияға келген қонақтың сұхбаты да тізгіншіге байланысты екені мәлім. Ал енді таңшолпанда жанымда әріптес болған әрбір менің бауырыма, достарыма, шынымен де таңшолпанның 30 жылдығымен шын ниетіммен құттықтаймын. Қадірлі отандастар, қымбатты қазақ елі. Ерім заман жеріміз тыныш болса, таңшолпан бағдарламасы сіздерді әр кезде, әр сайын таңертеңгісін ұйқыларыңыздан оятып, көңіліңіз күй сыйлайтындығына мен кәміл сенемін. Мерекеміз құтты болсын. Қазақстан ұлттық арнасындағы осынау бір таңғы бағдарламаның өзіне тән берер үлкен күші бар, берер өзінің жақсы сыйы бар. Сол себепті әр шаңырақта Қазақстан ұлттық арнасы қосымды болсын.